Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, бүгінгі біздің 19-шы дәрісіміз STEM білім беру жүйесіне шолу. Жоспар бойынша мынадай сұрақтарға тоқталамыз. STEM ұғымы, STEM мақсаты мен міндеттері, Қазақстанда STEM жүзеге асуы. Жалпы STEM ұғымы дегеніміз не? STEM дегенге тоқталайық. STEM дегеніміз оқытудың біріктірілген тәсілі болып есептеледі, яғни бұл тәсіл аясында академиялық ғылыми-техникалық тұжырымдамалар шынайы өмір контекстінде зерттеледі. Мұндай тәсілдің мақсаты мектеп, қоғам, жұмыс және бүкіл әлем арасында STEM сауаттылықты дамытуға және әлемдік экономикадағы бәсекеге қабілеттілікке ықпал ететін нық байланыстарды орнату. STEM білім беру инженерлік шығармашылық пен математика, жаратылыстану ғылымдар мен технологиялардың кіріктірілуі негізінде жоба және панаралық амалдарды байланыстыратын жаңаша ойлау және жаңаша технологияларға бағытталған ғылымдардың бір жүйесі болып есептеледі. Жалпы STEM білу дегеніміз не? Бір сөзбен жеткізе алсақ, дәстүрлі оқытылатын ғылымдарға заман ағыммен келген және келе беретін жаңалықтарды кіріктіріп оқыту дегенді білдіреді. Яғни STEM дегеніміз S – Science, Technology, Engineering, Mathematics, яғни Science – жаратылыстану ғылымдары, технология, инженерлік өнер және математика осы ғылымдарды өзара біріктіріп оқыту дегенді білдіреді. Қазіргі кезде цифрлық технологияларды дамыту және адам қызметінің барлық саласын цифрландырудың жылдам қарқын мен дамуына байланысты STEM білім беру маңызды және өзекті мәселе, білім беру жүйесінің барлық деңгейлерінде ерекше назар аудару талап етеді. Егер нақтырақ алсақ, мектепке дейінгі және кәсіби деңгейдегі білім беруді қоса алғанда. Жалпы Қазақстан Республикасының ұлттық білім беру жүйесінде жаратылыстану ғылымдары, яғни физика, математика, биология, химия бойынша және математикалық білім беру әрдайым басымдыққа ие болып тұрады. Математиканы үйрету міндетті пән ретінде жалпы білім беретін мектептің бірінші сыныптарынан басталады. Физика, химия, биология және информатика ол пәндер болып пәндер. Оқу білім беру мектептерінде бірнеше жыл міндетті болып табылады. Яғни ол жоғарғы сыныптардан бастап оқытылатын болатын. Ал қазіргі таңнан бастап, мысалға информатика пәнін 3-ші класстан бастап оқытады. Бұған енді келесі 1-2 жылдықтан бастап, 1-2 класстардан бастап осы информатика пәнін оқыту жолға қойылып отыр. Жалпы дегенмен қазіргі уақытта STEM бағытының негізгі субъектілерін зерттеуге заманауи көзқарас басқаша көрінеді. Яғни заманауи ақпаратты қоғам, математика, физика, химия, биология және инженерлік, яғни программалық қамтамасыз ету бойынша қолжетімді және ықтимал ғылыми зерттеулермен интеграциялауды қамтитын өмірге неғұрлым бейімделген оқытудың жаңа формасының пайда болуына ықпал етеді. Сонымен қатар, ол технологиялық сауаттылығын ұштастыра отырып, математика, ғылыми және инженерлік тәжірибені интеграциялық шешімдерді табу күрделі процесінде өкілдік проблемалар мен перспективалары терең түсінуге ықпал етеді деп күтілуде. Жалпы STEM білім беру бұл білім беру саласында, яғни жаратылыстану, математика, информатика, робототехника бойынша элективті пәндер өзгермелігін субъектілердің терең зерттеуді білдіреді. Яғни графикалық дизайн және басқа да оқушылардың 21-ші ғасырда табысқа және бәсекеге қабілеттілігі қажет қабілеттіліктің, яғни бәсекеге қабілеттіліктің қажет негізгі дағдыларын дамытуға бағытталған. Яғни бірнеше пәнді кіріктіріп оқыту деген мағынада былай айтқанда. Бұл STEM білім беру, яғни сондай-ақ қазіргі таңда мысалы ақпараттық жаһандану дәуірінде жаңа технологиялар күннен күнге тез дамып жатыр. Осы кезде машина жасау, ғылым, өнер, IT технология және тағы да басқаларды байланысты мамандық барған сайын танымал бола бастады. Яғни әрбір бәсекеге қабілетті мемлекеттің білім беру жүйесінің алдында мәселе бар. Мұнда қандай мамандарды дайындауға болады деген. Осы орайда осының жауабы ретінде осы STEM болып табылады. Сондықтан мысалға шетелдерде, мысалға Австралияда, Қытайда, Ұлыбританияда, Израиль, Корея, Сингапур, ақш сияқты көптеген елдерде STEM білім беру саласында мемлекеттік бағдарламалар жүргізеді. Көптеген елдердің білім беру жүйесінде оқушылардың есептік ойлау дағдыларын
ерте мақсатты түрде дамыту қажеттілігі, ғылыми зерттеу жұмыстары, жобалық-топтық жұмысқа қызығушылық және нақты инженерлік және технологиялық нәтижелер алу қажеттілігі байқалады. Қазіргі уақытта STEM білім беру белсенді дамып келеді. Оның дәлелі ретінде, мысалы, технологиялар, модельдеу, өнер, математика, пәнаралық және қолданбалық тәсілдерді қолдану болып табылады. Сонымен қатар, білім беру міндетті оқыту үшін пәнаралық шығармашылық жоба негізіндегі тәсіл негізінде оқушылардың құзыреттілігін дамыту болып табылады. Жалпы STEM деген ұғымға жаңадай анықтама беретін болсақ, бұл ғылым, техника, инженерлік және математика бағыты бойынша оқыту пәндері. Бұл термин әдетте білім беру саясатын және мектептердегі оқу жоспарларын таңдау негізінде ғылым мен техниканың дамуындағы бәсекеге қабілеттілігін арттыруда қолданылады. Жалпы ғылыми анықтамалық әдебиетте академиялық пәндердің әр түрлі жиынтығынан тұратын STEM акронимінің басқа нұсқалар бар. Олар STEM, яғни Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics деп аталады, кейбірінде STREAM деп аталады, STEM деп аталады, кейбірінде тағы сол сияқты баламалары бар. Жалпы осы STEM білім берудің STEM саласындағы білікті мамандарға қойылатын талаптар айтарлықтай мысалға өзгеріп келеді. Ол атап айтқанда осы мәселені зерттеумен айналысатын ғалымдардың зерттеулері келесі сипаттағы бірқатар қайшылықтар мен қарама-қайшылықтарды анықтады. Мысалға, біріншіден, ол дәстүрлі білімге негізделген білім беру жүйесі ол 21-ші ғасырлардағы кадрларды даярлауға және оқытуға қойылатын талаптарға толық жауап бермейді. Яғни, жас ұрпақты ғылым, техника, инженерия және математикаға оқытудың қазіргі жүйесімен белгілі бір проблемалар бар. Екіншіден, STEM субъектілерін оқытуға және осы мамандықты таңдауға ынталандырудың айтарлықтай төмендеуі. Физикалық және математикалық пәндер бойынша академиялық прогрестің деңгейі өте төмен және STEM пәндерін білу және қолдануды қажет ететін нақты проблемаларды шешу қабілетінің болмауы жиі айтылады. Бірақ қандай қиыншылықтар болмасын, осы STEM мамандарының сапасы мен саны осы кемшіліктерді азайтып жатыр. Осы технологияны қолданудың нәтижесінде. Жалпы STEM білім беру бағдарламасының мынадай артықшылықтарын айта кетуге болады. Ол біріншіден пәндер бойынша емес, интеграцияланған тақырыптар бойынша оқыту. Бұл деген сөз STEM тренинг, яғни пәнаралық және жобалық тәсілдерді біріктіреді. Оның негізгі жаратылыстану ғылымдарының технологияға, инженерлік, шығармашылық және математикалық интеграцияға негіз болып табылады. Оқу бағдарламасының тамаша трансформациясы, оның мақсаты жоғарыда аталған пәндерді оқытуды тәуелсіз және дерексіз ретінде жою болып табылады. Ғылым, техника, инженерия және математика пәндерін оқыту өте маңызды, өйткені бұл салалар іс жүзінде өте тығыз байланысты пәндер. Бұдан кейін нақты өмірде ғылыми техникалық білімді қолдану. Ол деген сөз практикалық сабақтар арқылы STEM білім беру балаларға ғылыми техникалық білімнің нақты өмірге қолдануын көрсетеді. Әр сабақта олар заманауи индустрия өнімдерін жасап дамытады. Біз нақты өнімнің прототипін құру, өз қолында нәтижесінде нақты жобаны оқиды. Мысалы, ракета құруда жас инженерлер инженерлік жобалау процесі, іске қосу бұрышы, қысым созу тағы да басқа сияқтыларды ұғымдармен танысады мысалы. Бұдан кейін сыни ойлау дағдыларын дамыту және проблемаларды шешу дағдылары. Бұл STEM бағдарламаларын сыни ойлау мен проблемаларды шешу дағдыларын дамытады. Балалар өмірдегі қиындықтарды ескеру керек. Мысалы, оқушыларға жоғары жылдамдықты автокөліктер салады. Одан кейін олар сыналады. Алғашқы сынақтан өткен соң олардың машинасы мәре сызығына неге жете алмайтындығын ойлайды, анықтайды. Мүмкін алдыңғы дизайн, дөңгелектер арасында қашықтық, басқалар оған кедергі болған шығар. Осындай басқа бір дизайн жасауға тырысады. Одан кейін өзіне деген сенімін арттыру. Әр түрлі өнімдерді жасайтын балалар, мысалы, көпірлер мен жолдарды салу, ұшақтар мен вагондарды ұшыру, роботтарды сынау және электронды ойындар және басқа да олар мақсатқа жақындай түседі.
әр бір жасаған сайын. Олар әзірлейді және сынайды, қайта әзірлейді және сынақтан өткізеді және өнімді қайтадан жақсартып отырады. Ең соңында олар барлық мәселелерді өздері шешіп, мақсатқа жетеді. Бұл балалар үшін шабыт, жеңіс, қуаныш. Әрбір жеңістен кейін олардың қабілеттеріне сенімділік артады. Кейін белсенді қарым-қатынас және командалық жұмыс. STEM бағдарламалары белсенді қарым-қатынас пен командалық жұмысты көрсетеді. Яғни талқылау кезеңінде пікірталастар мен пікірлерге арналған еркін атмосфера құрылады. Олар соншалықты еркін, олар ешқандай пікір білдіруден қорықпайды. Олар сөйлеуге және ұсынуға үйренеді. Көп деген уақыт балалар үстелге отырмайды, бірақ олар өз жобаларын тексеріп дамытады. Олар әрдайым инструкторлармен олардың командасымен байланыста болады. Балалар процеске белсене араласқанда сабақты жақсы еске алады. Одан кейін техникалық пәндерге қызығушылықты дамыту. Жасөспірімдер мектебіндегі STEM тренингтің мақсаты жалпы оқушылардың табиғи және техникалық пәндерге қызығушылығын дамыту үшін алғышарттар жасау. Яғни жасалған жұмыстарға деген сүйіспеншілік мүдделерді дамыту үшін негіз болып табылады. STEM класстары өте қызықты және серпінді, бұл балалардың батыл болуының алдын алады, олар сабақ уақытының қалай өткен байқамайды, сондықтан мүлдем шаршамайды. Кез келген мысалға заттарды жасаған кезде сол жасау арқылы олар ғылыми техникаға деген қызығушылықтары артады. Келесі, жобаларға шығармашылық және инновациялық тәсілдер. STEM тренингті жалпы 6 кезеңнен тұрады. Сұрақ, талқылау, дизайн, құрылым, тестілеу және дамыту. Бұл кезеңдер жүйелі жобалау тәсілдерінің негізгі болып табылады. Өз кезегінде бірлесіп жұмыс істеу немесе түрлі мүмкіндіктерді біріктіру шығармашылық пен инновацияның негізі. Осылайша ғылым мен технологияны бір уақытта зерттеу және қолдану көптеген жаңа инновациялық жобаларды құруға мүмкіндік береді. Өнер мен сәулет бірлесудің керемет үлгісі болып есептеледі. Одан кейін білім мен мансап арасындағы көпір. Әр түрлі мамандықтарға қажеттіліктің өсу деңгейі талдайтын көптеген басылымдар бар. Өсуі жоғары 10 мамандықтың 9-ы STEM білімдерін талап етеді. Атап айтқанда, мысалға 2018 жылға дейін осы мамандықтарға сұраныс өседі деп күтілуде. Яғни инженер, химиктер, программалық жасақтама, мұнай өнушілері, компьютерлік жүйелер, техникалық инженерлер, инженер-құрылысшылар, робототехниктер, ядролық медицина инженерлері, аэроғарыштық инженерлердің суретшілері. Ал қазіргі таңда шынымен де расымен де бұл мамандыққа сұраныс артып келе жатады. Балалардың технологиялық инновацияларға дайындалу дағдылары. Яғни STEM бағдарламалары сонымен қатар балаларды технологиялық дамыған әлемге дайындайды. Соңғы 60 жылда технология интернетті, GPS технологиясын, iPod-ты қолданады. Бүгінгі күні әрбір iPhone және басқа смартфондарды пайдаланады. Технологиясыз бүгінгі әлемді елестету мүмкін емес. Бұл сондай-ақ технологиялық дамудың жалғасатындығын, ал STEM дағдылары бұл дамудың негіз екендігін білдіреді. Келесі STEM мектеп бағдарламасына қосымша ретінде. Яғни 7 мен 14 жас аралығындағы оқушыларға арналған STEM бағдарламалары олардың тұрақты сабақтарына қызығушылықтарын арттырады. Мысалы, физика сабақтарында жердің кернеуін өтеді. Тақтаға формулалар арқылы түсіндіріледі. STEM оқушылары парашют, ракета немесе ұшақтар құрастырады және оларды ұшырып жұмыс істейді. Солай өз білімдерін нығайта алады. Оқушылар әрқашан көрмейтін немесе естімеген терминдерді оңай түсінбейді. Мысалы, температура көтерілуіне байланысты қысым немесе көлемнің көмейуі. STEM сыныптарында олар оңай ойын-сауық эксперименттерін жасап, осы терминдерді оңай түсетін болады. Сондықтан да АҚШ, Канада, Ресей және басқа да көптеген елдерде сол елдердің мектептерінде осы STEM орталықтары белсенді түрде жұмыс жасауда. Еліміздің белгілі ғалымдары Ахметова, Мурзалина, АҚШ еліне іссапар нәтижесінде жарық көрген мақалаларында былай деп жазылған. STEM білім берудің кілттік мақсаты оқушылардың білу және есте алу қабілеттерін өнертапқыш шешімдер, зерттеушілік қызметтер және тәжірибелік форматтарда көрсету. Бағалы аспектілер де бар. Ғылыми жаңалықтарды шешуде аз қамтылған отбасыларға көмектесіп,
бір уақытта оқушылар әлеуметтік сұрақтарды да шешіп отырады дейді. Қазақстандағы жалпы негізінен бұл СМ алдымен Австралияда, жаңа айтып өткенде жоғарыда, Қытайда, Ұлыбританияда, Израильде, мысалы, Корея, Сингапур елдерінде STEM білім беру саласында көптеген бағдарламалар жүргізіледі. Мысалы, АқШ-та 2016 жылы АқШ президенті осы STEM технологиясын қолға алып отырып, жасанды интеллект, автоматтандыру және экономика сияқты көптеген пәндерді осы STEM технологиясы арқылы өткізіп, сондай жұмыстар жасаған. Одан бері бертін келе, мысалға, Европа елдерінде де Microsoft компаниясы көптеген жұмыстар істеп, STEM технологиясын өз нелерінде қолдана бастаған. Одан кейін Ұлыбританияда да білім беру және ғылым министрі Майкл Гоув және Ұлыбританияның қазынашылық канцлері Джордж Осборн елде 2014 жылы дағдыларын оқыту бағдарламасын жариялады. Және жаңа ақпараттық сауатты IT ұрпақты қалыптастыруға бағытталған кең ауқымды ұлттық компанияны іске асырды, яғни осы STEM технологиясы арқасында. Одан кейін Сингапур елінде де осы STEM технологиясымен көптеп айналысады. Одан бері қарай алатын болсақ, өзіміздің мына көршілес Ресей елінде де STEM технологиясымен көптен бері айналысып келе жатады. Ол мысалға Ресейде, ол мысалға мектептерде 2012 жылдан бастап 2014 жылға дейін кезеңде Ресей ғылым академиясы институттары мен жоғары оқу орындарының жобалау лабораторияларында ғылыми зерттеушілердің жетекшілігімен жалпы білім беру ұйымдарының жоғары сынып оқушылары арасында жобалық зерттеу жұмыстарын жүзеге асыруды ұйымдастыруға және қолдануға бағытталған. Яғни Intel компаниясы бар, осы Ресейде осы STEM-нің көлемінде жұмыс жасап жатқан. Ал енді одан басқа да Ресейдің көптеген қалаларында бірнеше жобалар, осы гранттық жобалар, STEM орталықтары ашылып, жаңағыдай нано-квантум, космо-квантум, авиа-квантум, робо-квантум деген сияқты бағыттар енгізілген. Ал енді Қазақстандағы STEM-ге келетін болсақ, бірінші президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2017 жылғы жолдауында елдің дамуының басты стратегиясының басымдылығы экономиканы жеделдететін технологиялық жаңғырту деп атады. Яғни осыған байланысты жаңа үкіметтің алдында 3D үй, онлайн сауда, мобильді банкинг, цифрлық қызметтер тағы сол сияқты тапсырмалы, яғни сандық Қазақстан бағдарламасын цифрлық Қазақстан бағдарламасы деп атады. Осы бағдарламаны әзірлеу және қабылдауды тапсырды. Соның нәтижесінде Қазақстанда осы STEM технологиясын бірнеше факторлар ықпал етті, мысалға. Осыған байланысты білім мазмұнын жаңарту шеңберінде жаратылыстану негіздеріндегі ерте білім беру және ақпараттық сауаттылықты енгізу басталды. Атап айтқанда математика, информатика, жаратылыстану және технология және өнер жаңа интеграцияланған білім беру бағыттары, мемлекеттік міндетті бастауыш білім стандарты, ақпараттық коммуникациялық технологиялар деген пәнді енгізді, табиғат тарихы және көркемдік жұмыс сияқты жаңа білім беру пәндерін оқып үйренуді қарастырды. Қазіргі және жоғарғы оқу орындарының студенттері үшін графика және жобалау, іскерлік, кәсіпкерлік және бизнес негіздері пәндері, басқа да элективті пәндер осы курстарға енгізіле бастады. Сондай-ақ 2019 жылы жоғарғы сыныптарда жаратылыстану математика бағытындағы пәндер ағылшын тілінде өтетін болды. Осы бастапқы білімнің тілінде жаңа білім алуды және әлемдік ғылыми қоғамдастыққа енуі ықпал етіп отыр. Осы STEM технологиясын қолданудың нәтижесінде информатика пәні бойынша мысалы қарастыратын болсақ, элективті пәндер ретінде мысалға робототехника пәндері қосыла бастады және компьютерлік графика деген элективті пәндері қосыла бастады. Жалпы бұл STEM технологиясын білім беруді дамыту саласындағы бірқатар елдердің тәжірибесін талдау негізінде
оның дамуына келесі негізгі тәсілдер, яғни атап айтқанда STEM саласындағы оқу жоспарлары мен бағдарламаларын әзірлеуге болады. Ол біріншіден жеке STEM пәндері бойынша оқу тәжірибесін кеңейту, аналитикалық тұжырымдар нақты әлемдік мәселелерге қатысты проблемалық бағдарланған білім беру қызметін пайдалана отырып, оқушылардың күрделі ұғымдарды жақсы түсіну мақсатында. Екінші тәсілі бұл STEM субъектілерінің білімін интеграциялауды, олардың мазмұнын терең түсінуді және келешекте оқушылардың ғылыми зерттеу және шығармашылық қабілеттерін кеңейтуге және болашақта мансаптың техникалық және ғылыми бағытын таңдауға келеді. Үшінші бағыт ол әсіресе техникалық жоғары оқу орындарының өкілдері STEM білім берудің мультидисциплиналы тәсілмен басым болуды керек деп санайды. Ол STEM пәндерін оқытуда интеграциялауды қолдану бұл нақты өндіріс жағдайында жасалады. Келесі тәсіл ол әрбір жеке STEM пәні бойынша оқыту әдістемасына инновацияларды енгізуді және ғылым, техника, инженерияның және математиканың негізгі ұғымдары STEM деп аталатын бір оқу жоспарына ауыстырылған оқытудың интегративті тәсілі ретінде қарастырылады. Жалпы тұтастай алғанда STEM бағытындағы білім беру реформасының маңызды үш негізі факторы арқылы көрсетуге болады. Біріншісі, әрбір ел қанағаттандыратын жаһандық экономикалық мәселелерге байланысты. Екінші, 21-ші ғасыр талаптарын қанағаттандыратын білімді, дағдыларды талап ететін жан-жақты және икемді жұмыс күшінің өзгеріс қажеттіліктерін көрсетеді. Үшінші, жаһандық технологиялық және экологиялық проблемаларды шешуге қажетті STEM сауаттылыққа деген сұранысты ерекше атап өтеді. Бекіту сұрақтары STEM дегеніміз не? Жалпы STEM-нің мақсаты мен міндеттері қандай? Қазақстанда STEM қалай жүзеге асуда?